Полицейлердің жол жүру тәртібін бұзған көліктерді ұстауының соңы апатқа ұшырайды да жатады. Күні кеше Шымкентте түн ортасында BMW автокөлігінің жол ережесін бұзғанын байқаған жергілікті полиция қызметкерлері оның соңынан түседі. Бұны байқаған неміс көлігін басқарған жігіт арнайы автокөліктен қашып құтылмақ болады. Қонаев даңғылына келгенде бұрыла алмай қоршауды соғып өз аударылып кетті. Көліктен шыға сала қашпақ болған жігіттер өздерін ұстаған полицейлермен алыса кетеді. Қарсылық көрсетіп, киімді жыртты дейді тәртіп сақшылары. Әріптестеріне көмекке келгендер қарсылық көрсеткен жігіттерді ұстап көлікке отырғызды. Бірі бетін камерадан жасырып әлек, ал қасында отырған жігіт ештеңе болмады деп сөзді қысқа қайырды. Нормально бар, ештеңе болған жоқ. Не үшін полиция қызметкерлеріне қол көтересіздер? Ешкім қол көтереміз бе, нормально. Экипаж қызметкерлері өз погонынан айырылғаннан бөлек дене жарақатын да алған. Мұны оқиға орнына келген жедел жәрдем бригадасының дәрігері растады. Мына сол жақ көзінің ұрылған соғылған жарақаты болып тұр. Ашық па, жабық па? Жабық жарақаты. Полиция барудан бас тартып отыр, кейін өзім барамын деп отыр. Жергілікті полиция бөліміне жеткізілгенде көлікте отырған 26 жастағы жолаушының Қырғызстан азаматы екені белгілі болады. Ал қасындағы танысы 27 жастағы жергілікті тұрғын. Көлікті басқарған жігіттің мас халде рөлде отырған анықталды. Қазіргі таңда билік өкіліне қарсылық көрсету фактісі бойынша Қылмыстық кодекстің 380-ші бабымен іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Ернар Балабеков, Бахтияр Ташболатов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.